қазақстан украина және чехия полициясы интернет алаяқтардың екі трансұлттық қылмыстық тобын жойды ішкі істер министрлігінің қызметкерлері жедел іздестіру іс шараларын жүргізіп интернет алаяқтыққа шетелдік азаматтардың қатысы бар екенін анықтады Қас күнемдер өздерін банктер мен құқық қорғау органдарының қызметкерлері ретінде таныстырып қазақстандықтарға қоңырау шалып олардың шоттарының деректерін алуға тырысқан тоғыз адам ұсталып он жеті компьютер алпыс мобильді құрлып тәркіленді ал одесса қаласында үш алаяқтың қал орталық таратыл, қал орталығы таратылды қаскөйлер жалған инвестициялық компанияларға қаржы салу сылтауымен интернет алаяқтық жасаған мұнда 23 адам ұсталды 8 автокөлік ноутбуктар мен смартфондар жүзден астам сим карта сондай ақ 200 000 ақш астам сомаға цифрлық активтер тәркіленді